Қаламызда қызметтік және азаматтық ату қаруларын сақтау ережелерін бұзушылық бойынша 90 факт тіркелген. Кінәлілер жалпы сомасы 1,5 миллион теңге көлемінде жазаға тартылған. Полиция қызметкерлері қаруларды сақтау бойынша тексеру жұмыстарының жалғасатындығын айтады. Бүгінде үйде қару ұстау үлкен жауапкершілікті жүктейді. Сондықтан оны тек қана тиісті тексеруден өтіп, қаруды ұстаудың қауіпсіздік ережесін меңгеру бойынша сынақ тапсырғандар ғана ұстай алады. Бұған қоса қолданыстағы заңнамалық нормаларға сәйкес атыс қаруының иесі оны стационарлық дабылмен жабдықталған, яғни онлайн тәртіпте заңсыз ашылғаны туралы хабар беретін арнайы темір сандықта ұстауы керек. Қаруды сақтау ережесін бұлжытпай орындау полиция қызметкерлерінің қатаң бақылауында болады. Қалаумағындағы барлық тіркелген қару иелеріне тұрақты түрде тексеру жүргізіліп отырады. Ол 2,5 мыңнан астам адамды құрайды. Бүгінде біз оның 62% жуығын араладық. Яғни біз әрбір адамға барып, қаруды сақтау ережелеріне сай болуын тексердік. Әрбір тұрғынмен күзет модульдерін орнатудан қажеттілігі туралы айтып әңгіме жүргіздік. Өздеріңіз білетіндей ережеге сай қару сақталатын темір сандықтар күзет жүйесімен қамтамасыз етілуі керек. Болмаса осы бағытта мамандандырылған жеке меншік күзет ұйымдарымен келісімшарт жасалулары тиіс. Айта кетерлігі, аңға жиі шығатын тегі соңғылы мылтықтардың иелері қолданыстағы заңды жақсы білетіндіктен оны бұзбауға тырысады. Дегенмен үйіндегі қаруға жауапкершілікпен қарамайтын азаматтар да бар. Тексерулер барысында 90 хаттама толтырылды. Олардың 70-і қызметтік және азаматтық қаруларды сақтау ережелерін бұзғаны үшін жазаланды. Яғни негізінен бұл темір сандықта өзге де заттарды сақтау, дабылдардың дұрыс болмауы, болмаса темір сандықтың сәйкес келмеуі сынды заң бұзушылықтар. Өздеріңіз білетіндей қару сақталатын темір сандық қабырғаға немесе еденге мықтап бекітілуі тиіс. Айта кетерлігі, әкімшілік жазадан басқа, яғни айыппұлдан өзге, қару иелері міндетті түрде оны қолданудың қауіпсіздік ережесі бойынша сынақ тапсыруға жіберіледі. Егер азамат қандай да бір себеппен емтихан тапсыра алмаса, оған үйінде қару ұстауға тыйым салынады. Эльмира Жүсінбекқызы, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы.